Астанада Каспий банк ғимаратында адамдарды кепілге алған қаскөймен келіссөз жүріп жатқаны белгілі еді. Нақты соңғы ақпараттар жайлы дәл қазір бізбен Риат Шони айтып беруге дайын. Риат, қалыңыз қалай? Сіз сол Достық көшесінде тұрсыз ғой. Қандай ақпарат бар? Я замат дәл өзің айтқандай, біз Достық 12 көшесінде тұрмыз. Бұл көшенің арғы бетінде Каспий банкінің филиалы, бөлімшесі орналасқан. Бұнда өздеріңізге мәлім, қолында тапаншасы бар 93 жылғы азамат. Жеті бірдей Каспий банктың қызметкерін кепілдікке алған болатын. Оның арасында банктың ешбір клиенті жоқ екен. Бұны Каспий банктың өзі мәлімдеді. Жаңа ғана бірер минуттар бұрын полиция өкілдері Арлан арнайы жасағы штурм жасап, кепілге алынған азаматтардың барлығын босатты, және қылмыскерді құрықтады деген ақпарат келді. Өзімізде бұл жерде тұрмыз, естідік, бұл жерде жарық шақты гранатаны лақтырып, штурмға кірген болатын арнайы жасағы өкілдері. Енді жолдың арғы бетінен бақылап тұрмыз, штурм барлығы аяқталды. Ол жерде енді өзге де полиция өкілдері арнайы тергеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Каспий банкты жауып тастаған, ешкімді кіргізбейді. Дегенмен де маңайында азаматты киімде жүрген адамдарды көріп жүрміз. Бұл жерде Ұлттық Ұлан сарбаздарда легімен тізіліп қойған, ешбір журналисті жолдың арғы бетіне өткізбей жатыр. Қауіпсіздік шаралары шығар деп ойлап отырмыз, бірақ бізге полиция департаментінен, ішкі істер министрлігінен ешбір ресми өкіл келіп, ешбір ресми мәлімет берген жоқ. Барлығында біз өзге әріптестеріміздің телеграм арналарынан алып жатырмыз. Штурм аяқталды деді. Қызыл күрдеше киген қызметкерлерді шығарған көз көрді. Жедел жәрдем қызметкерлерде кезек-кезек барлығын алып кетіп жатыр. Енді арнайы медициналық көмек қажет, психологиялық көмек қажет, оның барлығы белгілі. Көз байқады, бір арнайы әскери форма киген азамат жараланған секілді болып көрінді, бірақ бұл әлі нақтыланбаған дерек. Енді полиция департаментінен, ресми органдардан нақты ақпарат күтеміз. Енді бұл жерде адамдар біртіндеп тарап жатыр. Тиісті органдар өз қызметтерін атқарып жатыр. Енді ақпарат келіп түсті, бұл жерге ішкі істер министрі және қала әкімі келді деген ақпарат бар. Бірақ оны ешкім көрген жоқ, ешкімге растай алмайды, өкінішке қарай. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, міне оператор көрсетсе, арнайы зелетке киген, пресс деген жазуы бар, барлық журналистер, әріптестеріміз жүр, бірақ ешкімді де маңайға жолатып жатқан жоқ. Бұл жерде енді Ұлттық Ұлан сарбаздары пәрмен бойынша тізіліп қойған, қауіпсіздік мақсатында екені барлығы түсінікті. Каспий банк филиалы орналасқан ғимараттың, үйдің тұрғын үй кешенінен барлық азаматтарды шығуды өтінген болатын, қауіпсіздік мақсатында. Енді қазір барлығы сәтімен аяқталған секілді. Арғы бетте қандай жұмыстар жүріп жатқаны бізге беймәлім. Ресми емес дерек, Михаил Казачков есімді бәріміз білеміз, журналист бар, оның телеграм арнасында мынандай ақпарат шыққан болатын. Бүгін Каспий банкке қарумен басагөк деп кірген азамат 1993 жылғы азамат екен, Жамбыл облысының тумасы. Мұрадов Алихан деген Алихан деп жазыпты. Бұл 2013 жылы нашақор ретінде тіркеуге алынған екен. Бұның бұрындары да сотты болған дейді. Енді ресми органдардан ресми ақпарат күтеміз. Азамат бетте бар ақпарат әзірге осы. Иә, Риат, біз деген де сол жерде кепілге алынған жандардың аман болғанына да шын жүректен қуаныштымыз. Тағы да ақпарат болып жатса, ресми органдардан ақпарат жоқ деп отырсыз. Егер қандай да бір сұхбат беріп жатса, өзіңізден жедел жаңалық күтетін боламыз. Рахмет, қадірлі көрермен. Иә, өздеріңіз білетіндей Астана қаласындағы Каспий банк ғимаратын қарумен басып кірген болатын. Дәл сол жерден бізбен байланысқа шығып ақпарат таратқан әріптесім Риат Шони еді. Рахмет, Риат.